Баршаңызға сәлем. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен сникерс тортының рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін бірге болып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Алдымен жұмыртқаның ағы мен сары уызын ажыратып, секерімізді алып, жартысын ақ уызға, жартысын сары уызға салып бөліп салатын боламыз. Содан соң ең бірінші ақ уызын осылай миксерлеп аламыз. Жұмыртқаның ақ уызы 2 есе ұлғайып, ағарып, осындай формасын ұстайтындай болу қажет. Міне біздің ақ уызымыз дайын. Енді сары уызын соғамыз. Содан кейін сары уыздың үстіне күнбағыс майын құйып, тағы да жақсылап миксерлейміз. Енді құрғақ ингредиенттерді ситыдан өткізіп салатын боламыз. Құрғақ ингредиенттердің ішінде менде ұн бар, какао және қамыр қопсытқыш бар. Содан кейін үстіне ыстық сүт құямыз, тағы да жақсылап миксерлейміз. Енді жұмыртқаның ағы мен сарысын екеуін біріктіреміз. Тағы да миксерлейтін боламыз. Міне бізде осындай қоймалжың масса шығуы керек. Енді мен 22 диаметрлі форманы алып, осылай теңдей 3 бөлікке бөліп пісіріп алатын боламын. Менде шамамен бір бөлігіне 5-6 ас қасықтан кетті. Енді жақсылап формамызға жайып орналастырамыз. Тегістей қылып орналастыруымыз керек. Міне біздің корждарымыз пісті. Мен 180 градуста 10-15 минутта пісіріп алдым. Творожный сырымызға сахарный пудрамызды салып, алдымен осылай миксерлеп біріккенше осылай миксерлеп аламыз. Содан кейін үстіне салқын сливки құямыз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Міне осылай қоюланғанша миксерлейміз. Біздің креміміз дайын. Енді мен карамельді крем жасағым келіп отыр. Ол үшін осы соғылған креміміздің шетінен 4 қасық ас қасық крем алып, үстіне вареный сгущенка, жарты вареный сгущенканы құйып, осылай карамель жасаймыз. Енді тортымызды жинауға кірісеміз. Кондитерлік мешокқа бірінші крем чизімізді салып, осылай тортымызға орналастырамыз. Содан кейін үстіне карамельді осылай жағып шығамыз. Содан кейін үстіне жаңғақ себеміз. Үстіне тағы да коржымызды, екінші коржымызды қойып, тағы да крем чизімізді жағамыз. Карамельді жағамыз. Мен жаңғақты тек бір бөлігіне салдым. Енді соңғы коржымызды орналастырамыз.
қалған кремімізбен осылай үстін әдемілеп тегістеп шығатын боламыз. Енді үстіне глазурь жасаймыз. Ол үшін бізге сармай мен шоколад қажет болады. Мен сармай мен шоколадты водяной баняда ерітіп алдым. Үстіне жаңғақ салып, осылай суытып, жақсылап үстіне осы шоколадның торттың үстіне орналастыратын боламыз. Міне біздің сникерс тортымыз дайын. Міндетті түрде осы рецепт бойынша дайындап көріңіздер. Егер де видеоны соңына дейін қараған болсаңыз, міндетті түрде лайк басып, пікір қалдырып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.